Поезд билеттер тағы да халықтың қалтасын қаққал тұр. Келесі жылдан бастап жол жүру ақысы 7%-ға өсет. Қазақстан темір жолы билеттің қымбаттауы вагондардың тапшылығын жояды деген сенімде. Өткені жаңа вагондарды сатып алуға қаржы жоқ. Жыл сайын енді инфляция деңгейіне көтерілу керек. Жылдың басынан көтерілмегеннен кейін, жылдың аяғында болғаннан кейін 10%-ға көтерді. Келесі жылда негізі біз жағы үмітіміз бар, көтерілетті деген инфляция деңгейіне, ол 7%, мысалы енді. Жағы билет арқылы қайтармасақ, басқа табыс көзі жоқ қой, енді өздеріңізге белгілі. Жұрттың есебінен жыртығын жамағысы келетін ұлттық компания биыл сатып алған 63 вагонға тағы да 146 вагон қосады. Сөйтіп ең алдымен елдің батыс өңірі мен Алматы бағытындағы тозығы жеткен пойыздар жаңартылады. Егер монополист компания билет тарифінің өсуінен бас тартса, онда алақан жайып мемлекеттен 2 миллиард 800 миллион теңге субсидия сұрамақ. Десек те сенат спикері темір жолдарының жағдайын мәз еместігін алға тартуда. Дариға Назарбаева Қазақстан темір жолының жыл сайын тек жолдардың аз ғана бөлігін жаңартып жөндейтініне қынжылады. Бұл шенеуніктердің транзиттік әлеует туралы мақтан айтып жүргенмен мүлдем сәйкес келмейді. Темір жолдардың жалпы ұзындығы 16060 шақырым, оның шамамен 3000 шақырымы ғана жөнделген. Темір жол былай тұрсын, автомобиль жолдары да нашар. Шекаралардағы инфрақұрылым туралы айтпай-ақ қояйын. Әрине, мұндай кезде тасымалдаудың өзге түрлері пайда болады.